Биыл отандық бейнелі өнерінің негізін салушылардың бірі Николай Хлудовтың туғанына 170 жыл толды. Осыған орай, Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде суретші туындыларының «Азия аспан астында» атты көрмесі ұйымдастырылды. Экспозицияда портреттер, тұрмыстық картиналар, сондай-ақ шебердің әр жылдары салынған 50 кескіндемелік жұмысы қойылды. Қазақ бейнелі өнерінің дамуына айтулы үлес қосқан суретшінің туындыларымен әріптесім таныстырады. Көркем сурет шебері Николай Хлудов 1850 жылы Ресейдің Орел губерниясында туған. Қазақстанға сызбашы болып 27 жасында келген ол, Іле Алатауы өлкесінің ғажап табиғатына тамсанып, осында қалып қояды. Үнемі ел аралаған суретші көпшілікке өзінің ғажап этюдтерімен, тұрмыстық картиналар салудағы шынайылығымен танымал. Он является одним из основателей. Ол Қазақстандағы кәсіби бейнелі өнерінің негізін қалаушы ретінде 1920 жылы Верный қаласында алғаш көркем студиялардың бірін ашты. Алматының сол кездегі атауы Верный еді. Сол кездері Хлудовтың студиясына кейіннен танымал болған талантты тұлғалар Әбілхан Қастеев, Анна Мартова, Бортниковтар баратын. Николай Хлудов Орталық Азияға зерттеу экспедициясына шыққан кездерінде географ, биолог мамандармен жиі саяхаттайтын. Көрнекті кескіндеме дәстүрлі қазақ ауылдарындағы барлық ірілі ұсақты көріністерді өз жұмыстарында этнографиялық дәлдікпен, тарихи дәйектілігімен жеткізе білген. Суретшінің өзі мен туындыларыма ештеңе қосқан да жоқпын, олардан ештеңе алған да жоқпын. Нобайларымды шынайы табиғатқа қарап салдым деп жазатын. Такие интересные сцены из жизни. Значит, кража невесты. Очень трогательная такая картина маленькая. Отразил быт, красоту, степи, жизни нашего народа, вот в таких деталях, что для историков-этнографов эти картины и зарисовки имеют большую ценность. Пейзажи, которые мы сегодня видим, они действительно вдохновляют и, наверное, дают нам какой-то импульс и такое дыхание для жизни. Николай Хлудовтың шығармалары Мәскеу, Санкт-Петербург, Бішкек, Алматы музейлерімен жеке коллекцияларда сақтаулы. Оның көркем мұрасының едәуір бөлігі 211 кескіндемелік туындысы Алматыдағы Қазақстанның орталық мемлекеттік музейінің қорында сақтаулы. Сая Меңдеке, Аян Рафина Рикбаева, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.